Сырым өңіріндегі көне Жанкент қалашығындағы археологиялық қазба жұмыстары кезінде құнды жәдігерлер табылды. Құм астынан көне шыны ыдыстар табылған. Олар 9-11 ғасырларға тиесілі болуы мүмкін. Нұрлан Жақыпбеков тарқатады. Жанкенттегі жаңалық мына кішкене ғана шыны ыдыс. Бұрын соңды Сыр өңірінен мұндай жәдігер табылған емес. Мамандар бұл әтір құюға арналған құты деп топшалап отыр. Это, по всей видимости, является... Бұл әтірге арналған ыдыс екеніне сенімдіміз. Мұндай шыны құтылар 9-11 ғасырларда Сирияда ғана жасалған. Ал оны Сыр еліне ұлы жібек жол арқылы саудагерлер әкелген болуы мүмкін. Жанкент қалашығын археологиялық зерттеу облыстық бюджет есебінен және шетелдік қорлар арқылы жүзеге асуда. Қызылорда мемлекеттік университеті мен Ресей және Германияның археолог ғалымдары арасында жасалған меморандум негізінде қазба жұмыстарына озық технологиялар пайдаланылуда. We have this international project here at Жанкент. Халықаралық жобаның мақсаты көне қаланың негізі қаланған және өмір сүрген дәуірін анықтау. Осы ретте жер астында ғимараттардың пішінін анықтау үшін қарғыштық сүрілімдер мен бұрғылау әдістері пайдалануда. Геофизикалық әдістер бұл біздің ескерткіштің қазбаға дейін астында нелер жатқан жөнінде бізге мәліметтер береді. Сонымен бірге топырақтанушылар, бұлар топырағы, ол топырақ құрамындағы көне замандағы өсімдіктер, сосын сүйек мамандары, бұл сүйек мамандары сол кездегі малдардың немен қоректенгендігі, оларды қандай малдардың түрін көп жиі пайдаланғандығы. Міне осындай топырақтанушылардың, сүйек мамандарының, геофизиктардың, геоморфологтардың жинақталған Жанкент зерттеулері нәтижесінде бүгінгі таңда біз көп деген мәселелерге жауап алып отырмыз. Бұл Жанкент қаласының шығыс қабырғасы биіктігі 3 метр, ені 1,5 метрді құрайды. Бұл қабырға биіктігі 5 және ұзындығы 10 метрді құрайтын үлкен дамбының үстіне салынған екен. Өйткені бұл маңды өзен суы шайып жатқандықтан бұл нысан тасқыннан қорғану үшін қажет болғанға ұқсайды. Қазіргі уақытта ескі қабырғаны қайта қалпына келтіру жұмыстары жалғасуда. Жалпы ұзындығы 400 метрге шамаласатын алып қабырғаның кейбір бөліктері қайта саз кірпішпен қалануда. Мамандар Оғыздар астанасы, күллі түркіге ортақ Қорқыт баба өмір сүрген қаланы алдағы уақытта ашық аспан астындағы музейге айналдыруды көздеп отыр. Нұрлан Жақыпбеков, Қанат Еңсебаев, Айтмұхамед Байділдаев, хабар 24, Қызылорда облысы.